жатырмын, себебі бізде студияда ерекше қонақ. Алдымен үзінді видео көріп алайық, одан кейін шақырамыз. Жоқ, бірінші шақырып алайықшы. Шақырып аламыз ба? Иә. Құрмет көрермен. Сюрприз жасағым келген ғой, тосын сый жасап көрерменге. Жарайды. Бізде студиямызда қонақта Аян Батырбек, театр және кино актері, 532 веб-сериалының соңғы шыққан 7-ші сериясындағы бас кейіпкері. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Жарайсыз. Құрмет көрермен, крупный планмен беріңізші Аянды. Осындай сүйкімді жігіт. Ал енді видеоны көріп алайықшы өзіңді. Пожалуйста, отпустите меня. Что вам надо? Что вы творите? Отпустите. Развяжите меня. Что вам от меня надо? Беги. В смысле беги? Әне, мәссаған, Аян, Аян. Өздеріңіз сөйлеп, салдан атқан. Беги дейсің. Осы беги деген сөзді өзің ойлап таптың ба? Сиемка басында әлде талапсынды болды? Жоқ, шынай оқиғаларға негізделген не ғой? Иә, сценарияда болды, сценарияда көп беги деген сөз. Тағы қосын сөздер бар ан жақта, матерное слово. Онда фишка сияқты болып кеткен сияқты образдың. Иә. Енді осы сенің жалпы кинодағы алғашқы басты ролің, иә? Қателеспесем. Дебют, иә. Дебют. Маньяктың рөлімен бастаған қалай болды деп ойлайсың жалпы? Көрерменнің саған деген көзқарасы сосын бір маньяк ретінде қалып қояды деп ойлаған жоқсың ба? Жоқ, енді бастап жатырмын ғой, кино әлемінде. Ондай қорқыныш жоқ. Мен шабытқа түскен кезде, бірінші келген кезде, болды сен геройды ойнайсың, Ромео, сондай рөлдерді ойнайсың деген. Маған ол қатты не қылды да? Қызық болған жоқ. Маған бай айтқанда характерный рөлдер. Мінезді рөлдер қызық болды. Ричард Третий сондай сияқты. Біз Аян туралы бірер ақпаратпен бөлісіп өтуіміз керек. Аян Қазақ ұлттық өнер университетінің түлегі. Және қазіргі уақытта Көкшетау қаласында орыс драма театрының жанындағы Бисал театрында өнер көрсетесіз. Дұрыс қой. Және де кинодағы дебютын сіздер өздеріңіз жаңа қысқа үзіндісін көрдіңіздер. Енді мен бұл жерде киноман ретінде актерге қойылым келетін сұрақ, бұл шынай оқиғаларға негізделген сериал. Осы оқиғаның, фильмде көрсетілген оқиғаның түп нұсқасымен, іспен таныстың ба, әлде сен тек көркемделген нұсқасына бірден кірісе кеттің ба? Танысқан жоқмын, сценарий қалай бар, солай. Негізі қай жақта, қай жылдары болған білесің бе бұл оқиғаны? Жоқ, бірақ білем, екі қыз, екі бала болған негізінде. Екі қыз, екі... Соны бір-біреуден қып қысқартып көрсетіп ма? Саған бір топ адамдар осылдай амалмен, енді мен көріп қойғаннан кейін ғой, спойлер жасағым келіп тұрған жоқ, спойлерде бұрын мен қысқаша айтып өтейін, қызықтырып көрерменді. Маньяк өзінің жемтіктерін, жемтік деп неге сөйлеп отырмын, өйткені аңшы сияқты, иә? Жібереді де бостандыққа, артан қуып жүріп өлтіреді ақыры бар. Аян, мен сұрағым келіп тұр, мынау жалпы осы сериалды көрген кезде барлығы актерлер сондай сымбатты, өмірде кәдімгідей әдемі адамдар. Енді кастинг қалай өтеді, қалай таңдайды сендерді? Кастингқа жіберген кезде? Таныс арқылы барасың нормально? Жоқ. Кастингқа жіберген кезде фото менің шашым қысқа болды, максимально. Жаз кезі ғой? Иә. Шашымды алып тастадында, сол кезде сәл өзгеріс болды, былай фактурада внешне типаж ретінде. Кейін жібердім, бір айдан кейін солай келді пробаға. Сөйтіп пробада, видео пробадан көрді. Андай, шын өмірдегі болған маньяктың түріне сәйкестендіріп таңдай ма сонда шамамен?
оны толыққанды білмеймін. Жоқ, иә, негізі көркемделеді ғой әрбір іс ол жерде. Аттарын өзгертеді сонда. Иә. Енді шын өмірдегі маньяктар менің түрім маньякке келеді, сондықтан мен маньякпын деп маньяк болмайды. Жоқ, сол өмірдегі мысалы болған оқиғадағы. Түсіндім, иә, негізі келеді. А, қызықты бір оқиғада болған екен түсірілім алаңында. Қорқынышты осындай жанрда күлкілі де оқиғалар болып тұрады. Иә? Иә. Қандай оқиға болды? Бағана сахнада жертваны алып келіп, алға тастап беги дейді ол. Иә. Сол моментте бізге айтты да, артынан қуалайсың, ол қашады, соңына дейін қуалады деді. Мен сөйтіп бір кезде. Стоп бермейміз деді. Иә, стоп бермейміз деді. Бір кезде ол жігіт қашып кетті, мен артынан қуаладым, сөйтіп ана жан жақта светтер тұрады ғой. Иә. Сол қараңғыға дейін қуалап кеткен ғой. Кете берген, тоқтап қалдым бір уақытта. Жан жағыма қарайым, ешкім жоқ. Орман. Өз өзіммен қорқып кеттім былай. Сөйтіп артқа қарай қаштым. Образға беріліп кеттім ба? Иә, қолымда екі пышақ. Өз өзіммен қашып кеттім. Қайтып келсең түсірілім алаңы жоқ, полиция күтіп тұрса. Құдай сақтасын. Ол Жамбыл облысында Жаңатас қаласының маңында түсірілді ғой. Қаратауда. Қаратауда және Қаратау мен Жаңатастың арасындағы 100 шақырым арада түсірілді деп айтты ғой. Yeah, Әлішер өз сөзінде. Енді бұған дейін сен енді кино тәжірибең болмағандықтан Әлішер Өтевті көп кино актерлер, кино мамандар мақтап жатады. Саған қойылған талап қаншалықты жеңіл болды, онымен жұмыс істеу өте керемет болды. Өйткені ол кісі барған кезде роліңе былай сразу трактовать етеді, көрсетеді, айтады, түсіндіреді. Қанша уақыт берілді ондайға? Көп берілген жоқ, бірақ мен оған дейін өзімде дайындалдым былай. Қарап, взгляд, ішкі монолог дейді ғой өзім. Иә, ана жерде текстте соның барлығын дайындалғаннан кейін, сөйтіп барғаннан кейін сөйлесіп осы персонаж жайлы, кейіпкер жайлы трактовать еттік. Керемет жұмыс деген. Сен жаңа бір сөзінде айтып қалдың, Ромео сияқтындай жағымды кейіпкерлерді ойнау қатты қызық емес дедің. Yeah. Ендігі осы рөлден кейін қандай рөл қызық болып жүр? Кімді ойнағың келіп жүр? Білмеймін. Әртүрлі хоккейист. Негізі қай жанр жақын жаныңа? Хоккейист? Былай жан жақты рөлдер ғой. Бір не емес андай. Мысалы байдың баласы дейді, сондай сияқты емес. Герой емес қатты үлкен. Былай антагонист болсын. Злодей болсын сондай. Сондай рөлдер ұнайды маған. Түсінікті, бізге өзіммен бірге бір жаңағы өнеріңді алып келдің, жаңағы пантомима сияқты бірден көрсетіп жатырсың. Мен өнер мұны деп қалтасынан шығарып жатсың. Бір зат айтайын, бізде Бейсал театрында Сабыр Батырхан деген жігіт жақында клоун деген спектакль қойды. Сол клоун деген спектакльде рыжий клоунды ойнаймын. Ол енді жанры фантасмагория, стендап. Стендап комедия сондай да. Yeah. Соның ішінде рыжий клоун деген персонаж ойнаймын. Сол рыжий клоунның оң қолына жан кіріп кетеді да. Ол бөлек. Бөлек болып кетеді. Бөлек өмір сүреді өзінің, Джек деген. Соны көрсетейін деп жатсың. Соны бір кішкентай кішігірім этюд бар. Соны көрсетіп жүрсің. Біз алысырақ отырамыз ба? Не істейміз? Беги десейші бізге. Мына жаққа қоя. Қоймайды екен алды. Менің қолым тура осылай таңертең қолым төсекке тартады да тұрады. Жұмысқа бару керек кезде. Негізі бұған дейінгі этюдтар бар, просто ол спектакльде. Қалай деген театрда қай жерде қойды дедің, есімін айтсаң, театр сүйер қауым мүмкін сенің өзің осы өнеріңді көріп тамашалап барғысы келсе. Бейсал деген театр арт пространство деген жерде болады. Көкшетау қаласында? Иә. Орыс драма театрының артында арт пространство деген жер бар. Сол жерде біздің балалар өзіміздің Астанада алдын ашқанбыз, өзіміздің театрда. Карантинге байланысты болмай, сөйтіп қазір Көкшетау қаласында. Негізі өзің Көкшетау қаласының тумасысың ғой? Жоқ, мен оңтүстік қазақстан облысы Мақтаарал ауданынанмын, Ресей қаласынан.
Көкшетауда бәріміз көрдің, өзің де бір десе. Жақсы, Аян, саған көп рахмет. Рахмет. Студияға келгенге, бізде әлі енді талай алдағы уақытта енді жаңа ғана шығып жатқан жас актерсің ғой. Сондықтан түрлі амплуада өзің айтқандай, түрлі жанрда өнер көрсетуге антагонист басқа деп отырсың, таңдамаймын. Әйтеуір қазір құрметті режиссер кім бар бізді көріп отырған, кино түсіргісі келіп жүрген қауым бар. Осындай керемет жарқын жаңа жұлдыз біздің кинематографияда отандық, сондықтан жас актерлерді отандық кинематографияны қолдайық деп шақырамын. Сәттілік. Жаңа жыл құтты болсын, Аян.